Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, біліп жүремге жазамыз, осы видеоға лайк басамыз. Осы видеоның астында Русан Банк туралы видеолар бар, қарап шығыңыздар, сіздерге пайдасы тиеді деген ойдамын. Мына жерге басамыз, карта дегенге басамыз. Разрешение сұрайды, локация разрешить басасыздар. Так, на жерге басам. Так, алысты там кішкене енді. Жақын жерде қарап. Қаланы дұрыс жақсы білсеңіз, өз қалаңызды ол сізге мына оңай. Так, маған осы. Мына жақын екен. 279 деген. Так, мына жерде таңдауға болады. На жерде 279. 279. Шолохов. Яғни карта списке бойынша на қарағанда үстіне басып кішкене ыңғайсыз жасаған кішкене. Алдағы уақыттарда дұрысталады деген ойдамын. Метрмен көрсетпеген, қанша менен километр деген сияқты. Так, мына жерде фильтр таңдауға болады. Яғни банкомат. Мысалы, банкомат ішінде ақша салуға болатын болса, ақша алуға, доллар алу керек болса, мысалы. Болды, круглосуточный, применитимся. Болды. Яғни Шолоховтың маған жақын жерде бар екен. Шолоховтың мысалы доллар алуға бар, рубль алуға болады. Мына жерде де сол. Енді ең жақсысы әрине осы дұрыс деп ойлаймын. Бұл приложение Тугис, яғни Русан банк деп жазсаңыз. Так, міне Русан банкомат, міне Русан банк рядом. Сеңіз мына жерде рядом деп бассаңыз шығады. Рядом. Міне 2 километр жерде бар екен менде. Банкомат бар. Мерей жақта бар. Мысалы. Так, Жусан банк. Деп бүйтіп басамыз. Рядом дейміз. Рядом міне. Филиалды көрдіңіз бе? 4 километр мен жерде бар. Закройте дейтін болды. Мына жерге маршрутпен басып сайтына звондауға болады. Кез келген сұрақтарыңыз болса осы жерге звондаңыздар. Біліп жүремге жазылыңыздар. Осы видеоның астында Русан банк туралы бар. Қарап шығуға болады.